Абай облысында жылдық қуаты 300 мың тонна мыс балқытатын зауыт салынбақ. Ал Қарағандыда ауыл әкімінің есепшісі 3 жылға сотталған. Елдегі өзгерістерге кезек берелік. Абай облысында жылдық қуаты 300 мың тонна мыс балқытатын зауыт салу туралы келісімге қол қойылды. Жоғары технологиялық өнім шығаратын кәсіпорын республикадағы ең ірі өндіріс орнына айналмақ. Шикізат көзі Бозшакөл және Ақтоғай тау-кен байыту кешендерінің шығыс түсімет серіктестігі байыту зауыттарының мыс концентраты болмақ. Жалпы құны 1,5 миллиард ақш доллар. Жоба 2028 жылдың соңына дейін пайдалануға берілмек. Онда мыңға жуық жұмыс орындары қамтылады. Қарағанды облысындағы молодежный ауыл әкімі аппаратының есепшісі сотталды. Ол 2022-2023 жылдар аралығында жалпы сомасы 5 миллион теңгеден асатын жалақыны негізсіз есептегенін анықтады. Қазіргі таңда алаяқтық фактісі бойынша прокуратура қылмыстық істі тіркеді. Асқаров аудандық сотының үкімімен есепші 3 жыл 6 айға бас бостандығын шектеуге үкім шығарылды. Ал мемлекетке келтірілген залал толығымен өтелді. Атырау қаласының аумағында жайық өзені деңгейі төмендей бастады. Махамбет ауданында өзен арнасы бірнеше күн қатарынан төмендеп, қазір су деңгейі 10 метрге түскен. Ал Индербор кентіндегі гидробекетте өзен суы 6 сантиметрге төмендеген. Бірнеше күн бұрын бұл кентте жайық суының деңгейі 9 метрден асқаны тіркелген. Мұндағы қауіпті шек 845 сантиметрден аспауы керек. Ел жаңалықтарын ғаламтор желісінен дайындаған Шолпан Ильясқызы, Нұрай Базархан, Жетісу телеарнасы.